Жартылай орта салмақтағы қазақстандық кәсіпқой боксшы Данияр Елеусінов бірінші орта салмақтағы бұрынғы әлем чемпионы Джулиус Индонгамен болар кездесу қарсаңында өз ойымен бөлісті. Бұл туралы Matchroom Boxing баспасөз қызметі хабарлады. Бұл менің мансабымдағы ең маңызды кездесу. Өткен жылдың соңы өзім үшін тамаша болды. Енді мен кәсіпқой бокста шынайы қызығушылығым артып бара жатқандығын сезінудемін. Ал бұл сын мен үшін қарсылас сапасына байланысты алға қарай жасалған нағыз қадам деп айталамын. Джулиус – белбеу біріктіре білген чемпион. Жоғары деңгейде өнер көрсетуде бай тәжірибеге ие. Сондықтан маған мансабымдағы ең үздік жекпе-жекті көрсетуге тура келіп тұр. Осылайша ғана мен жеңісті сериямды жалғастыра аламын, дейді Елеусінов. Көрсетілім 1xbet қолдауымен шығарылды. Жоғары коэффициенттер мен жылдам төлемдер. Төмендегі сілтеме бойынша өтіп, 65 000 теңгеге дейін сыйақы ал. Бұл боксшылардың бәсекесі 17 сәуірде Оксан Хилде өтетін бокс кешінің аясында орын алады. Оны Дазн стримингтік қызметі тікелей тарататын болады. Ал басты жекпе-жекте екі экс-әлем чемпиондары американдықтар Реджес Прогрейс пен Морис Хукер бәсекеге түседі. Естеріңізге салайық, Елеусінов өзінің соңғы жекпе-жегін өткен жылдың соңында американдық Алан Санческе қарсы өткізіп, жеңіске жеткен болатын. 37 жасар Индонга өз уақытында IBF, IBO және WBA супер белбеулерін бірінші орта салмақ бойынша иеленген еді. 2017 жылдың тамызында ол ақшта абсолютті чемпионаты үшін Теренс Кроуфордқа қарсы кездесу өткізіп, мезгілінен бұрын ұтылып алды. Бұл оның мансабындағы алғашқы жеңілісі еді. Ал 2018 жылы ол прогресске де нокаутпен жеңілді. Дегенмен 2019 жылдың тамызында өткен сында Карл Тавиус Джонсонды нокаутпен ұта білді. Орта салмақта жұдырықтасатын қазақстандық боксшы Жәнібек Әлімханұлының кезекті жекпе-жегіне дейін де көп қалмады. Қазақ боксшысының қарсыласы жеңіліп көрмеген ганалық Исса Самир екендігін айтқан болатынбыз. Бұл боксшы әлі жеңіліс көрмеген. 18 кездесу өткізіп, 15-ін нокаутпен аяқтаған. Жекпе-жек 28 наурыз күні Канаданың Квебек қаласындағы бокс кешінде өтеді. Жәнібек өзінің ресми Instagram парақшасында отты жазбалар қалдырып отырады. Бірінші ретте бұл оның менеджері Берік Сұлтанның арқасында екендігі баршаға белгілі. Біз қылышынан қан кеппеген бабалардың ұрпағымыз. Біздің бойымызда сескену, қорқу жоқ. Рингке шықсақ болды. Қарсылас қасқыр болса да алысуға дайынбыз. Қазбек би айтқандай, қарсылас темір болса көмір болып ертеміз. Құдай қаласа, 28 наурызда ганалықтың нөлін құртамыз. Біз ірі сөйлеп, ірі іс істейтіндерденбіз. Оны сіздер жақсы білесіздер. Қолдауларыңыз мен тілектеріңізге рахмет. Қазақ стайлдың уақыты келді делінген соңғы жазбаларының бірінде. Ал алдағы сын туралы былай деген екен. Жекпе-жекке 100% дайынбыз. Жеңілмеген қарсыласын құлатқыш ганалықты әдемі жеңудің тактикасын ойластырып қойдық. Бұйырса 28 наурызда әлемге көрсетеміз. Қазақ стайл тарихта қалады, дейді Жәнібек. Несі бар, жаман емес. Осы айтқаны айдай келіп жатса, нұр үстіне нұр болар еді. Америкада кәсіпқой бокстың шыңына жетсем деп жүрген тағы бір кәсіпқойымыз Мадияр Ашкеев 10 сәуір күні ақштың Небраска штатындағы Гранд Айленд қаласында жеңістің дәмін татпаған америкалықпен айқасқа шығуы мүмкін. Қарсылас ретінде Чарльз Конвелл аталуда. Бұл боксшы кәсіпқой рингте 12 жекпе-жектің бәрін ұтып, 9 кездесуін нокаутпен аяқтаған. Бүгінгі таңда ол BoxRec сайтының рейтингісінде 22-ші орында тұр. Конвелл былтыр қазан айында өз отандасы Патрик Дэй есімді азулы боксшыны нокаутқа құлатып, 4 күн ауруханада ессіз күйде жатқан қарсыласы кейін қайтыс болған еді. Атышулы бұл ақш боксшысымен осы сәуір айында жұдырықтасуға көптеген былғары қолғап шеберлері келісімін бермеген екен. Нәтижесінде бұл ұсынысты Ашкеев қана қабыл алыпты. Мадиярдың еншісінде 14 жеңіс пен 7 нокаут бар. Ол соңғы рет 2019 жылдың қараша айында 43 жеңісі бар Радольфо Мартинесті уақытынан бұрын ұтып, WBC тұжырымы бойынша ақш аумағының чемпионы атанған еді. Бейне материал ұнаған болса лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Әрқашан спорт әлемінде тек жеңістермен жолығайық.